жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Демек, 744 айтысын дұрыс па сіз? Çalıştılar bu. Siz toqasaş inspektor. Құрметті оқырмандар, көріп тұрсыздар ғой. Келіп осы көлік құралын тоқтатқан полицейлердің омырау белдігі жоқ, белгісі жоқ, яғни төстік белдік дейміз ғой. Жоқ, төстік бейне камералары жоқ, омырау бейне камералары жоқ, бейне жетон деп айтамыз. Солар жоқ. Оларсыз олар қызметке шығуға тыйым салынады. Және қызметтік куәлігін көрсету барысында адамның бетіне тақалып, жақындап көрсете береді. Ол деген провоцировать етіп бағанағы елегеске шақырып жатырған сияқты. Осындай полиция қызметкерлерінен қашан құтыламыз, құрметті министр мырза? Мен де видео қош, жек жазалаш. Жек жазаласаш. Сонда жүзекке. Алдында орнатылған бекітілген жерінде тұру керек, көрсетілген ішінде болмайды. Иә, дұрыс. Бірақ есіне шұрып түскен болса не істейміз біз? Есіне шұрып түскен болса оны бекітіп қою керек. Жоқ, шұрып қайдан табамыз қазір? Шұрып жоқ болса соны айлап сыммен болсын орнатып қою керек. Қалай байлайсың мынасын қараңызшы? Егер ондай болса қозғауға болмайды. Эвакуатор шақыру керек па? Жоқ, қозғауға болмайды. Жоқ, не істейміз біз? Тұра береміз ба? Пока устранить еткенше жүруге болмайды. Не, шұрып түспаған жан зиманда. Бір шұрып түспаған соң нөмір орнында тұру керек дейді. Құрметті оқырмандарым, әрі асыл жандарым, көріп отырсыздар. Батыс Европа, Батыс Қытай трассасында, бетонка трассада көлік құралының болттары түсіп қалады.
немесе алдындағы мемлекеттік тіркеу номерлік белгілерінің болттары түсіп қалады. Иә? Сүйтіп сыртындағысы ұстағышы сынып, ұнататын сым немесе шұрып немесе отверка жоқ. Осындай кезде не істеуге болады? Көлік құралының лавабойының терезенің алдына амалдап жабыстырып қойып, алдыдағы жөндеу орталығына немесе қандай да бір базар болсын бағанағы сатып алатын жағдайлар туындағанша осындай қылып басқаруға бізге рұқсат беретін заңдар бар. Бірақ бұл полиция қызметкері айтады, жоқ болса басқармау керексің, қимылдамау керексің дейді. Дұрыс па сол кісінікі? Қате ма? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды біздер үшін. Балаңыз ба? Жүзек қазалаңыз. Алло? Ассалам алейкум, қалай амансыз ба? Я, мында иқанда бізді полиция қызметкерлері тоқтатып тұрды, нөмірдің шұрыпы түсіп қалған да бізде. Сон іші... Я, жо, лавғаға қойып қойған біз. Сөйтсек, соған штраф хаттама толдырам деп не қылып отыр да, ол заңда ешқандай қарастырылмаған да, аға. Шұрып түсіп қалған біз не істейміз, шұрып түсіп қалған болса, нөмір түсіп қалады ғой, дұрыс па? Соны ішіне қойып қойғанбыз. Сөйтсек, кеп хаттама толдырам деп отыр да. Соған экипаж жіберіңізші, аға. Так, мына 30 жылдықтан шыға берші жерде ғой, точно адресін білмеймін, аға. Я, трассаның бойында ғой. Онда ұлап жіберіңізші сол аға. Я қосыңыз. Сонда түсін. Я мен түсін. Жеке куәлігіңізді алып түсіңіз. Қазір командир жүзекке звондап қойды, қазір келсін. Соларың алдына сізге түсем, сізге жеке міндеттеріңізді құптаңыз. Алло. Жо, мен сізді естіп тұрмын. Жо, сізді жақсы естіп тұрмын. Машина нөмірі алда ауылда тұрса, ештеңе етпейді, орнында тұрса деген заң жоқ. Жо, қазір 102 шақырып қойдық. Шағымданамыз. Қазір 102 шақырып қойды, сол кесін, сол алдын. Сіз мен видеода бар жаңа қысмалап отқаныңыз. Сіз мен любой жерге бар сіз. Жоқ, сіз мен жаңа қысмалағаныңыз сізді қорқытып тұрмын, шын айтайын. Біздің тарапымыздан сіздің құқығыңызды бұзғанымыз болса, арызша түсіңіз болады. Біздің тарапымызда сізге алып тұрмыз жеке куәлік. Қазір 102 шақырып қойдың, командир сол келсін. Кезін. Я, сонда тұр.
Ne istiyorsunlar da? Sizin istediğiniz yok mu? Yok ben videoda oturmayayım. Görüyorsun. Ya bir tek ki flat oldu. Şu normal durun dedim. Normal durun. İşte kazı normal de bağlı. Canga da değil sizin gibi özüm kazılığını ben normal. Yok yok yok. Artık ben. Benim artık. Benim artık. Sen siz isteyin oğlum bulatın olsa. Bizim ordularda arşağı olup çıkımız gibi bulatın. Yok bitik de onda. Akım sırt takamaz. Bizim kaçan kalama de. Kim idi? Kelim de. Kesin. Kim iman de? Onda bitik ama. Cicis tuttuk ait sindirin. Sıvan kiyem kagan sizin. Ағаш жүзінде емес, елік көресі. Сонда сіз 800-700-700-700 бағытта жоққа шығарып тұрсыз ба? Елік көресі. Ағаш жүзінде болдықсын. Бәрін бада көрсетіп тұр. Бағанда жазасы кесінде. Nömer sami geldi bak sır orunda. Gözü belini bunu buluyor. Bilmem de sebebi bu nerede bu kadar. Bu büyük bir orunda. Ben amca olup bir tanesi mi? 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 Ben bileyim bu. Kavranın böyle duruyor. Kavranın sonuna varasını bırak aşağı kalacağız. Tanrısız doldurdu. Hay bakma. Ne? Yolcunun geleceğizi. 13'tü. Tekma mı? Biraz ağırlık. 13'tü. 13. Kölük kuralının. Ne? Kölük kurallarının memlekettik tırkev nömeri belgileri Kazakistan Respublikası'nın yol jürüş salasında zanlamasının talaplarına көзделмеген орындарға орнатылған көзделмеген да көзделмеген енді ол көрініп тұрған көзделмеген жерлер мына орын мына жер тұрған ба сіз қарасаңыз көзделіп тұрған дұрыс па көзделмеген жерлер мына жерде тұру керек деп тұр да бірақ мынадан басқа жерде мына жерде мына жерде аға мен өзбек болсам ба өзім қазақшамды жақсы білемін ба көзделмеген деп тұр мынау көзделіп тұр ғой қазір сіз өзің арнасын если номер көрінбей спальнида жатса номер осы жерде тұр иә не деген қара қанша 158 жоқ бит мына жерден қарасаңыз вообще көрінбейді сол үшін мына ол мына мына жерде мына жерде енді сіз түбінен қарамасаңызшы сіз қағып тұрмасаңыз мына жерден қарап мына алдынан көрінбейді Bu yerden karaksın bu yerden. 20 metre mıncağına görüp gelsin. O da ağamız. Yola ağamız mı? Ağamız. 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 Niye sıra? Çalıydı. O yüzden ya ben salonda terezeyi görmeyip bir yerde hop koydum. Nasıl bir şey? Ya ağam zamanı oldu. Nasıl bir şey? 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 Nasıl Nasıl hafta köylümüzün daha ne olursa? Bu kadar da var olur. Sağlam olur mağarayken de gel. Çünkü samala 128 şakırın. 590 şubatın birinci bölüge. Türk cette 13. Memleket Türkiye'nin verisi özünün beyninin yerinde ornatılmagan. Яғни автокөліктің алдыңғы айнасында орнатылған. Дұрыс па? Лауойды. 7 тәулікте, 7 тәулікте. 7627 теңге штраф болады. Сіз тоқтаңыз, инспектор. 744-ті айтып түсіндірмейсіз ба? Түсіндірдім. А? 744
740 жылда 10 тәуліктің ішінде, 10 тәуліктің ішінде біздің сіздер ар шабыс жасаймыз болады. Хатта мен келісім осы жерде. Жоқ, түсіндіріңіз бе? Сіз басқа нәрсе айтасыз қазір. Нормально айт. Жоқ, 740 та түсіндірмейсіз бе? Жоқсыз ба, шаш? Бұл машина. Жоқ, 740 та түсіндірмейсіз бе? Қол қоймаң, қол қоймаң. Кар, юзек кәсінші отырдың болыпса. Бол, бол ит. Давай, да, отырың бол. Нені, нені? Аптешке дейді. Машина Техас Моторда неге өтеді, инспектор? Техас Моторда Техас Моторда қатысы жоқ. Жоқ, неге қатысы жоқ? Техас Моторда ашыңыз, сол жерде тиісіп тұрады ғой. Қатысы жоқ. Жоқ. Көрсетпейін, бол. Машина отырың бол. Машина отырың. Апасың ғой, мына жерде. Машина отырың бол. Құрметті оқырмандар, бізге белгілі жол жүрісі қағидасы бойынша 2-ші бөлім 1-ші тармағының 2-ші тармақшасында 5-ші бөлімнің 11-ші тармағында қалай көлік құралын тоқтату тәртіптері барлығы толықтай жазылған. Қол қимылымен немесе таяқшаның көмегімен және ысқырық бере отырып, ысқырықты берген мақсаты көлік құралының жүргізушісінің назарын аудару үшін ысқырық беруге міндетті. Және үстіндегі жарық шағылыстырғыш экипировка дейміз ғой, жилеткалары жоқ. Осыны сіздер қалай ойлайсыздар? Дұрыс істеп жатыр ма, стандарттарға сай болып жатыр ма осылардың істеген әрекеттер? Әлде қате ма? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Заң бар, бірақ қызмет атқарулары дұрыс емес сияқты меніңше. Сіздер не деп ойлайсыздар? Assalamu alaikum. Qalay samas. Assalamu alaikum. Qalay samas. Assalamu alaikum. Ha, bana. İnspektör, cep жұмысыңызды істей берсеңізші, брат, мен неге сөйлеп тұрмын ғой? Сонда сіз кімсіздер ғой? Ашуланбаңдар. Келесіз ба? Мен бір келем ба, келмеймін ба? Жоқ, ертең. Әсі өзің жұмысыңды білсең, мен сіз танитойсыз ғой, сіз танитойсыз. Ол ересің ғой. Не істесей болды ғой саған? Саған бір бәле деп тұр ма, бір үшер? Жоқ, ешкім сізде маған бірдеңе деп тұрған жоқ, мен сұрап отырмын. Болды, всё. Асқаның уақыты жоқ қой. Құрсыны ол орында тұру керек қой. Сіздер нөмірдің жоқтығында емес, сіздер қол қойудан бас тартқан жөнінде келіп тұрсыз. Болды. Сіздер ұйыры тұрған жоқ қой, мен дәлелдеп тұрмын. Иә, ол бұл кісі қол қойудан бас тартамын деп тұр. Құрметті оқырмандар, мына жерде алатын өте үлкен пайдамыз бар. Полиция қызметкері жүргізушіге куәгер немесе куә шақыруына толық құқысы бар. Бірақ полиция ол заң қорғаушы қызметкер болғаннан кейін оны айту керек кім екен. Танитой ма, свидетель ма? Түсіндің ба? Бұл жерде куә немесе куәгер қайсын шақырды? Екі түрлі, екеуі екі түрлі бап. 754, 755. Куә, куәгер, куә. Свидетель, куәгер, танитой. Сол сияқты осы мәселені ол полиция қызметкері түсіндіру керек. Куәға да, куәгерге де, например, қайсын шақырды біз білмейміз қазір. Шақырды, кімге қол қойдырып отыр, неге қол қойдырып отыр, оның құқықтары түсіндірілу керек. Иә, ол ертең сотқа шақырған кезде сотқа қатысатын адам болу керек. Сол сияқты өте үлкен тонкистары жазылған сол жерде.
Zansız болган үчүн. Kia Rio машинасы. Бизге хаттама толдырды, тагы жибермейм дейди ғой. Борттук номері 557. Нолик 64 13. Естіз аға. Болт гайк табыла ма? Ол білесіз ғой, болт гайк. Қолтырамын да. Бірақ осыран жетпесеңіздер қозғалу. Енді хаттама толдырылып сұғанда да болмайды, иә? Жоқ, қозғалу болмайды. Осыран деді ғой, сізге уақыт берілді. Аға. Уақыт берілді? Біз қайдан табамыз? Деп қозғалу болмайды деп сізге айтып отырмын ғой. Осыран деді, қозғалу. Сіз бір қарашы естіп отырсыз, сіз не өзіңіз күйіп пісіп отырсыз? Нені? Жоқ.